Бізге Аллах тағала қазақ еліне үлкен мүмкіндік берді. Күнде садақа беруге. Сіз ұмытып кетсеңіз де бересіз. Бар жоғы 50 теңгеден. Жәннатул Фирдауси қоры өте күшті приложение ашты. Ол жерде сіз карточкаңызды тіркеп қоясыз приложениеға. Содан кейін күнделікті аптасына немесе айына деген тетіктер бар. Күнделіктіні басып қойсаңыз, сіздің карточкаңыздан күніге 50 теңге садақа алып отырады. Қазіргі таңда 50 теңгеге даже проездге төлей алмайсың, 50 теңгеге нан ала алмайсың. А бірақ сол 50 теңгенің өзі күнделікті сіздің кәсібіңізді, тірлігіңізді, ақыретіңізді, өміріңізді шешіп қоюы мүмкін. Мен ойлаймын енді, Аллах тағала осындай үлкен мүмкіндік беріп отқан кезде біздің пайдаланбағанымыз ұят болады ау. Және де бұл ақша қайқа кетеді. Сарыағаш медресе колледжінде қаншама шәкірттер Құран жаттап жатыр, қаншама шәкірттер Алла жолында ілім алып жатыр. Сол жігіттердің білім алуына, азық-түлігіне сіздің қаражатыңыз кетіп отырады. 50 теңге деп алаңдамаңыз. Алла қаласа ол сізге миллион сауап болып жазылуы мүмкін. Бірақ үздіксіз жасап отқаныңыз өзіңізге абзал. Камераңызды дәл қазір осы QR-ға жақындатыңыз, приложениені жазып алыңыз. iPhone'да App Store, Samsung'да Play Market.